Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың күншығыс еліндегі ресми сапары бүгінде жалғасты. Мемлекет басшысы Жапония парламенті алдында сөз сөйледі. Бұған дейін посткеңестік мемлекеттер көшбасшыларының бірде-біреуіне мұндай құрмет көрсетілмеген. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өткен ғасырда зобалан көрген елдің тартқан тағдыр тауқыметіне тоқталып, қазақ елмен тарихи ұқсастықтарын атап өтті. Ендік жылдан бастап қос ел Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болатынын еске салып, парламентаралық байланысты одан әрі дамыту керектігін айтты. Жапониядан Сәкен Сейітханұлы хабарлайды. Монархия мен демократия бір елде көрініс табуы мүмкін десе сенбес едік. Бірақ Жапония билігінде екі жүйе бірге көрініс тауып, астасып жатыр. Император халықтың көрінісі, елдің негізгі тұлғасы саналса, елдің тұрмысын түзіп, экономиканы дамыту премьер-министр мен парламенттің құзырында. Жоғарғы заң шығару органы екі палатадан тұрады – кеңесшілер және өкілдер. Осы Жапонияның жауапты тұлғалары бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаевты ерекше ықыласпен қарсы алды. Парламент алдында елбасы Орталық Азия елдері ішінде бірінші болып сөз сөйледі. Әлем елдері ішінде экономикасы үшінші орын алатын күншығыс елмен достығымыз көпке үлгі деді. Және байланысымызды одан әрі берік етіп, бекіте беретінімізді жеткізді. Законодательное собрание вашей страны имеет глубокие исторические традиции. Народовластие вносит ключевой вклад в успешное развитие страны. Сегодня Япония занимает лидирующие позиции в мире. Это третья экономика планеты, продвинутая в научно-техническом сотрудничестве, обеспечившая высокий уровень жизни своего населения. И мы в Казахстане гордимся, что мы сегодня присутствуем с вами в качестве ваших гостей по приглашению, совершая официальный визит. Жапония талай зобалаңды бастан кешті. Әсіресе 1945 жылы Хиросима мен Нагасаки қалаларындағы жарылыстан жарымжан болып қалғандардан бөлек 200 мыңнан аса адам көз жұмды. Сондықтан бұл ел радиация кесірін жақсы біледі. Сол себепті тәуелсіздік алған жылы елбасының Семей полигонын жабуын ерлікке балайды. В Казахстане было сосредоточено это смертоносное оружие, и мы сознательно от него отказались. В этом, я думаю, что Казахстан внес бесценный вклад в дело укрепления мира на земле. Жапония мен Қазақстанды байланыстыратын жай тек бұл емес. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталған тұста қазақ жеріне жапон тұтқындары әкелінді. Президент олар қанша қиындық көрсе де қазаққа еш өкпе наз жоқ екенін айтты. Оның айқын көрінісі Қазақстанда көзі тірі Ахико қария. 15-летний Ахито Тацура, житель Хоккайдо, вместе с военнопленными попал в бывший СССР, где как враг народа был осужден на 10 лет. Хотя никакой вины у этого юноши не было. Всего с 50 тысяч японскими военнопленными он отбыл свое наказание 10 лет на территории Казахстана. Выйдя из тюрьмы 24-летним парнем, Ахито женился на нашей земле. Родились двое детей. Он стал гражданином Казахстана. Несмотря на ужасы сталинских лагерей, он считал Казахстан своей родиной. Талай қиындықты бастан кешкен екі ел алдағы уақытта атом зұлматының болмағанын қалайды. Бұл тұста бірге үн қатып, тізе қосып жұмыс істейді. Нақтырақ айтсақ, ендігі жылдан бастап Қазақстан мен Жапония Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болады. Үлкен мінбер арқылы жалпақ жұртты ядролық қарудан азат болуға шақырады. С 1 января следующего года Казахстан первым из стран Центральной Азии приступит к обязанностям непостоянного члена Совета Безопасности ООН на 2017-2018 годы. И это совпадает с сроком участия Казахстана, Японии в деятельности Совета Безопасности в 2017 году. Открывает перед нами дополнительные возможности для взаимодействия. Хотел бы заверить, что наша страна внесет достойный вклад в решение основных проблем современного мироустройства, укрепление мира и безопасности вместе с Японией.
Ел президенті парламентте екі елдің экономикалық байланысын одан әрі ширату керек екенін айтты. Қазіргі уақытта екі ел тауар айналымы 1,5 миллиард доллар. Бірақ әлеует одан да зор. Бұрындырақта жол шалғайлығын ойлап, екі елде шамаға қарайтын. Қазір ондай кедергі көзге көрінбейді. Өйткені Қазақстан Қытайдағы Ляньюнган портын жалға алды. Ол жерге тынық мұхиты арқылы Жапон жүгі жете алады. Демек, алыс-берісті ұлғайтуға мүмкіндік туды. Мы напрямую соединили железные дороги, сухой порт Харгос на границе с Китаем, морским портом Каспийском море Актау, на далее от него прямой путь через Кавказ в Европу. Нами построена другая ветка стальной магистрали на юг вдоль Каспийского моря, Иран в Персидский залив. То есть эта дорога может быть использована транспортными коммуникациями вашей страны. Қазақстан тәуелсіздік алған жылдан бері асқар асуларды бағындырды. Халықтың әлеуеті әлденіп келеді. Сыртқы байланыстар ширап жатыр. Сол себепті біздің елде іс қылам дегендер жыл сайын артып келеді. Осы уақытқа дейін Жапония Қазақстанға 10 миллиард доллар инвестиция құйған. Алдағы уақытта бұл көрсеткіш арта түседі. Мы рассчитываем на сотрудничество с Японией, достижение этой нашей амбициозной цели. Я сегодня встречался с капитанами японского бизнеса, которые проявили большой интерес делегации к Казахстану. Вчера мы с премьер-министром Абе провели глубокие доверительные переговоры по всем направлениям политики и экономики. Я думаю, что мы хорошо понимаем друг друга. Мы создали исключительные условия и отличный бизнес-климат. Надеюсь, что у нас получится, потому что наша экономика дополняет друг друга. У вас есть технологии, у вас есть знания, у нас есть ресурсы. Жиын соңында президент Нұрсұлтан Назарбаев алдағы уақытта екі елдің парламентаралық байланысын одан әрі нығайту керектігін айтты. 2013 жылы сол кездегі сенат төрағасы Қайрат Мами Жапонияға келіп, екі палата депутаттарымен кездескен еді. Енді міне сол әріптестік байланыс одан әрі жандана түседі. Сөйтіп, Қазақстан мен Жапония бір емес бірнеше салада достықты мықтайды. Сәкен Сейтханұлы, Еділ Ермекбаев, Дулат Ентебеков, Хасен Омарқұлов және Алмас Омарғалиев. Президент Телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар Жапония, Токио.